Ассаламу алейкум. Бастық бараттық арнаның эфирінде қортынды жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел, алдымен аңдатпа. Жоспар бар, жатақана жоқ. Ақтөбеде болашақ дәргерлерге уақытша баспана бұйырмай тұр. Шет қақпай көрген шенеуніктер Ақмола облысында 30 мемлекеттік қызметкердің құқығы қорғалды. Ресейде президенттік сайлау өтіп жатыр. Саяси доданы 100-ден астам елден 1,5 мыңға жуық бақылаушы қадағалау қалған. Олардың 203-і қазақстандық. Ақтөбеде 1,000-ға жуық студент жатақханаға мұқтаж. Әсіресе арнаулы білім беру ордаларында жағдай мәз емес. Мемлекет меншігіндегі 2 колледждің жатақханасы жоқ. Шенеуніктер 500-ге жуық оқушыға жатын бөлмелер қажет дейді. Өңірдегі студенттердің тұрмысымен тілшіміз Мансұр Есқожин танысып қайтты. Нарықта сұранысқа ие тігінші мамандығын игеруге облыс орталығына келген Ангелина Роуд баспана мәселесі қиындық тудырады дейді. Пәтер жалдауға шәкіртақы аздық етеді. Сондықтан ата-анасы ай сайын баспананың өтемақысына қомақты қаражат жұмсауға мәжбүр. Ал оқу ордасында студенттік жатақхана деген атымен жоқ. Жатақхананың салғанын тілегім бар сондай. Өзім сол жатақханада тұратын едім. Болғандай квартираға стипендияның жартысын көбейтеді. Мемлекет меншігіндегі Ақтөбе сервис колледжінде 554 студент білім алады. Олардың 65-і аудандар мен өзге өңірлерден келген. Білім беру мекемесінің басшылығы 3 оқушы ғана пәтер жалдап тұратындығын жеткізді. Қалғандары туған-туыстарының үйінде. Студенттердің арасында жоғары сұранысқа ие бұл колледждің оқу ғимараты да қирау алдында. Сондықтан оқушылар санын арттыруға мүмкіндік жоқ. Жалпы өңірдегі арнаулы білім беру мекемелерінің 500 оқушысына жатақханадан орын тапшы. Каждый год при приеме наших. Жана оқу жылына талапкерлерді қабылдау кезінде 70-ке жуық адамды қайтарып жіберуге мәжбір боламыз. Жатақхананың жоқтығы қолбайлау болып тұр. Бізде оқыған тігіншілер мен аспаздарға сұраныс жоғары болғанымен өзге облыстардан келетіндер жоқтың қасы. Жергілікті билік бұл мәселеден хабардар. 3 оқу орнына жатақхана құрылысын бастау мақсатында құжаттарды даярлауға кіріскен. Әзірге жоспарлар қағаз жүзінде ғана. Ал өңірдегі жоғары оқу орындары бұл мақсатты жүзеге асыруда. Мәселен, өткен жылы қолданысқа берілген Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университеті жатақханасы қонақ үйден кем емес. 1000 тұрғынға есептелген. Су жаңа баспанаға биыл көшіп келген Мадина Жолдығарина студенттер үйінде барлық жағдай жасалғандығын айтады. Әр бөлмеде жуынатын орын мен сабақ оқуға арналған зал бар. Жайлы өмір сүріп қана қоймай, сапалы білім алуға болады. Ортақ оқу залының есігі тәулік бойы ашық. Мамандандырылған кітапхана да жақын. Электронды тіркелу болғандықтан бізге жеңіл болды. Яғни келіп, көп жинағы тұрып, уақытымызды құртпай, бірден осы жатақханаға орналастық. Жеңіл жатақханада тұрып жатырған қазіргі кезде жағдайымыз жақсы болғандықтан көңілімізден шығады. Бәріміз де студент болдық. Жатақханада тұру бұл студент үшін өте пайдалы. Себебі біріншіден студенттер бір-бірімен араласады, танысады. Екіншіден сабаққа бірге дайындалады. Бір-бірінің білгенін білмегенін толықтырып, бір-біріне көмектеседі. Жатақханамен қамтамасыз етілу студенттердің бұл өте дұрыс қолға алынған шара. Бұл білім алатын студенттер үшін, жастар үшін өте үлкен көмек. Өңірдегі жоғары оқу орындары студенттері жатақханамен қамтылған деуге болады. Тек медицина университетінде бұл мәселе әзірге шешімін таппай тұр. Баспанаға мұқтаж болашақ дәрігерлердің 80%-ы жатақханадан орын алған. Алдағы оқу жылы университет басшылығы қалған студенттерді толық жатын орынмен қамтимыз деген сенімде. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе, хабар 24. Мемлекеттік қызметкерлердің де құқығы тапталады. Мәселен, заңсыз қызметтен қуу, нақақтан нақақ, мансабын төмендету секілді әрекеттер көптеп шырасады. Ақмола облысында мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент өкілдерінің айтуынша, былтыр осындай негізсіз кінә тағылған істер бойынша 90-ға жуық кешенді тексеріс жүргізіліп, 30 мемлекеттік қызметкердің құқығы қорғалған. Сонымен қатар, жыл басынан бері 4 мемлекеттік қызметкердің ісі тәртіптік кеңесте қаралыпты. Ал бұлар әдеп нормасын өрескел бұзғандар. Айта кетейік, қазір Ақмола облысында 5,5 мыңнан астам мемлекеттік қызметкер бар. Жыл басынан бері олардың 31-інің қызметі жоғарылаған. Всего к нам поступило порядка 241 обращений. Бізге мемлекеттік қызметкерлерден былтыр бас аяғы 240 шағым келіп түсті. Біз ол деректер бойынша жан-жақты тексерістер жүргіздік. Ол жерде қызметкердің қызметтік жолы толық зерттеледі. Менің ойымша мемлекеттік мекеме басшылары өз қарамағында қызметкерді жазаламас бұрын оған қажетті жағдайларды жасай білуі қажет. Бүгін
Бүгін елімізде тұратын Ресей азаматтары өз отанындағы президент сайлауына қатысып таңдауларын жасады. Саяси науқан таңғы сағат 8-де басталған еді. Ал кешкі 8-де аяқталып, нәтижесі Ресейге жіберілді. Яғни арнайы комиссия бюллетендер мен электронды мәліметтерді орталық сайлау комиссиясына жөнелтті. Жалпы еліміз бойынша бүгін 17 қалада сайлау бөлімшелері жұмыс істеді. Елордадағы Ресей елшілігінің мамандары дауыс берушілердің саны бұдан 6 жыл бұрынғыдай емес, едәуір көп дейді. Российские граждане действительно... Сайлаушылар санының көптігі олардың белсенділігін байқатады. Себебі бұл өте маңызды науқан. Ресейдің болашағы осы шарамен тікелей байланысты. Сайлау еліміздің қандай бақытта дамитынын анықтап береді. Сөйтіп бүгін Ресейде президент сайлау өтіп жатыр. Дауыс беру қиыр шығыс пен Сібірді аяқталып та қойды. Ал елдің еуропалық бөлігінде әлі жалғасуда. Соңғы болып Калининградтағы сайлау бөлімшесі жабылады. Дауыс беруді 100-ден астам елдің 1,5 мыңға жуық бақылаушысы қадағалап отыр. Ең толымдысы қазақстандық делегация. Отандастарымыз Ресейдің 23 өңірінде сайлауды бақылауда. Бүгін түске дейін сайлау бөлімшілерінде белсенділік жоғары, адам қарасы қалың болды. Тіпті дауыс беруге келген Ресей орталық сайлау комиссиясының басшысы Элла Памфилова 30 минуттай кезек күтті. Бұл жаңа жүйеге байланысты. Өйткені осы арқылы кез келген ресейлік бастапқа тіркелген бөлімшесінен басқасына оп-оңай ауыса алады. Мен бүгін шет елге ұшқалы жатырмын. Мұндай маңызды әрі тарихи оқиғаны өткізіп алмас үшін міндетті түрде дауыс беремін. Дауыс беруге жұмыстан сұранып келдім. Басшылықта құп көріп босатты. Бақылаушылар бөлімшілерде таңғы 7-ден жүр. Оның ішінде 1,5 мыңға жуығы шетелдіктер. Қазақстаннан барлығы 203 сарапшы барған. Жалпылай алғанда ең көп өкілеттілікте біздің елде. Барлығы да жан-жақты дайындалған мамандар. Олар ақпан айында Астанада өткен парламентаризм мен азаматтардың дауыс беру құқығы институтының оқыту лекциясына қатысқан. Бізде мұндай тәжірибе бірінші рет болып отыр. Делегациямыздың құрамы үлкен болғандықтан көптеген өңірлерді қамтыдық. Атап айтқанда Ресей Федерациясының 23 аймағы. Сарапшылардың арасында өзара қарым-қатынаста болу үшін арнайы штаб та құрдық. Астанадағы орталықта бізді қолдап отыр. Жалпы сайлау өте жоғары әрі кәсіби деңгейде өтіп жатыр. Ешқандай ескертуіміз жоқ. Осындай аязға қарамастан халықтың қарасы қалың. Таңғаларлық жайт. Бұл сайлау тек ел үшін ғана емес, әлем үшін де өте маңызды. Сол себепті бақылауымыз орынды деп ойлаймын. Президенттік сайлауға дауыс берушілердің қатысуы туралы алдын ала қорытындыны орталық сайлау комиссиясы елдегі барлық бөлімшілер жабылғаннан кейін 1 сағаттан соң жариялауды жоспарлап отыр. Ал сайлаудың алдын ала нәтижесі 19 наурыздың таңертеңінде белгілі болады. Жансұлу Дүйсенәлі, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей. Қытай парламенті Ли Кэцянды мемлекеттік кеңестің премьері етіп екінші мерзімге қайта сайлады. Оны 2964 депутат қолдап дауыс берсе, тек екеуі ғана қарсы шыққан. Кэцянның кандидатурасын жаңа мерзімге қайта сайланған Қытай Халық Республикасының президенті Си Цзиньпин ұсынды. Ертең Ли Кэцян мемлекеттік кеңестің жаңа мүшелерін, сондай Қытай үкіметі министрлері мен комитет басшыларын тағайындайды. Айта кеткен жөн, Ли Кэцян Қытай Халық Республикасы премьері қызметіне 2013 жылы бекітілген еді. Өзгеде жақан жаңалықтармен жалғастырамыз. Түрік әскерлері мен Сирияның азат армиясы Африн аймағын толықтай бақылау қалды. Бұл туралы Чанаккале жеңісінің 103 жылдығына арналған салтанатты шарада Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінгі таңда 140 мыңдай азамат Джераблустағы үйлеріне оралды. Енді көп ұзамай Африннен үдере көшкен халықта туған жеріне қайтып келеді. Ресми ақпаратқа сүйенсек, әскери операция кезінде Түркияның 45 жауынгері қаза тауып, 3,5 мыңнан аса лаңкестің көз жойылған. Африн шәһір мәркезі. Түрік қарулы күштерінің қолдауымен Сирия азат армиясы бүгін таңғы 8:30-да Африннің орталығын толықтай бақылауға алды. Террорлардың көбі аймақты тәрк етті. Біздің жауынгерлеріміз Сирияның оппозиция күштерімен бірге жасырылған миналар мен тұзақтарды анықтап тазалап жатыр. Қазір Афринде Түркия мен Сирия оппозициясының байрақтары желбіреп тұр. Филиппин астанасында мейманханалардың бірі отқа оранды. Салдарынан 4 адам опат болып, 14-ін күйік шалған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша қызыл жалын казино орналасқан 2-ші қабатты шарпып, лезде 3-ші қабатқа жайылған. Оқиға орнына келген мамандар өртті сөндіріп үлгерді. Әзірге апаттың неден болған анықталған жоқ. Құтқарушылардың айтуынша,
оттың шығуына ғимаратта жүргізілген жөндеу жұмыстары себеп болуы мүмкін. Кеше Австралияның солтүстігінде Маркус дауылы ойран салса, бүгін елдің Виктория штатында орман өртеніп, тұрғындар шұғыл қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Бастапқыда шара аймақтағы 40 қалада қолға алынса, қазір тек 3 шаһарда жүргізіліп жатыр. Жергілікті биліктің хабарлауынша, табиғат апатынан ондаған үй өртеніп, бірнеше адам жапа шеккен. Бірақ қаза тапқандар жоқ. 6000 тұрғын жарықсыз отыр. Ал кеше Орнамбул қаласының маңындағы орман өрті желдің күшімен 40000 гектар жерге жайылды. Мамандардың айтуынша, тілсіз жау шығысқа қарай бет алған. Қазір өртті сөндіруге ондаған бригада мен ұшақтар жұмылдырылды. Оңтүстік Қазақстан облысында биыл жылыжай көлемі 200 гектарға ұлғаяды. Дәл қазір өңірдегі мұндай жабық кешендер 1325 гектар алқапты алып жатыр. Бұл еліміздегі барлық жылыжайдың 80%. Олардың көпшілігі негізінен Сарағаш, Қазығұрт, Түркістан, Ордабасы аудандарына тиесілі. Былтыр осы салада диқандар 114,3 мың тонна көгөніс жинаған. Оның ішінде 62,6 мың тоннасы қызанақ, 51,7 мың тоннасы қияр. Түркістандық шаруалар соңғы жылдар жылжай өсіруден көшілгер келеді. Кейбірі оңтүстік Кореяның технологиясы меңгеріпті. Бұл кешен климат бақылауымен басқарылады, дейді агроном Ғалымжан Шалтай. Яғни, қандай температураға қойсаңыз, жылу сол шамада сақталады. Әр жанармайды үнемдеуге де сеп болады. Қазір 35 соттық бұл жылжайда 12 мың түп балғар бұрышы егілген. Француздың фламинго сортынан алда 30-35 тонна өнім алу жоспарланып отыр. Бұның ғана басқа теплицелерден ерекшелігі, бұның қазір сыртының өзі түрік слойны. Сосын мына көріп отқаныңыздай, мына перде, мына үш перде бар. Полный комплект жабылады. Ол перде жабылғаннан кейін бұның іші термос болып пайда болады. Термос болып сол ыстық ауаны ұстайды. Бұның экономичный. Жаңағы соляркамен экономит етеміз, ыстық жылу кетпейді. Жылжай баптағандар тұтынушылар жылы 12 ай көкөніспен қамтамасыз ету үшін еңбек етуде. Қажетті көшеттерінде өздері егіп алады. Дәл қазір Түркістан қаласы аумағында 65,170 гектарды құрайтын 571-лік жылыжайлар орын тепкен. Ендігі меже алдағы 5 жылда қаладағы жылыжайлар көлемін 100 гектардан арастыру. 2 жылдың көлемінде соны 100 гектарға жеткізіп, 110 гектарға дейін жеткізіп, ал оның ішінде өнеркәсіптік үлгідегі жылыжайды біз 30 гектарға жеткізсек, біз өзімізді қаланың тұрғындарын толық қамтамасыз етіп, және де артық өнімдерді мына басқа облыстарға, алыс шағын шетелдерге шығаруға мүмкіндік болады. Жылжай шаруашылығын дамыту мақсатында қаланың индустриалды аймағы аумағынан арнайы 9 гектар жер телімі бөлініпті. Енді мұнда өнеркәсіптік үлгідегі жылжай салу жоспарға қойылған. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Маңғыстау облысында ауыл тұрғыны әлеуметтік кәсіп ашып, мүгедек жандарды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бастау бизнес жобасымен бір айлық курста оқыған кәсіпкер төмен пайызбен 1,200,000 теңге несие де алды. Үшінші топтағы мүгедек бұл қаржысын озық үлгідегі тігін машиналарын сатып алуға жұмсаған. Қазір ісі өрге домалап, табысқа кенеліп отыр. Қыз жасау мен құрақ көрпелерді шебер пішетін ісмерлер тапсырысты бірнеше ай бұрын қабылдайды. Мұнайлы ауданындағы екі қолға бір күрек іздеген қыз келіншектер осы Маңғыстау ауылына келіп, тегін шеберлік курстарынан өте алады. Жұмысымды осы 2018-дің январь айынан бастап аштым. Мүгедек жандарды, жалғыз басты ана, көп балалы ана, оларға тегін мастер-класстарды өткізе аламын. Қызылтөбе ауыл мекенінен Дарғаным апай менде тегін қатынап жүр, үйреніп, өзі екінші топ мүгедек. 10-15 күндей болды. Күнде келіп, бізбен бірге жұмыс жасап, өзінің қажетті заттарын үйреніп жүр. Өзі біздің жұмысымызға қарап, бір шай көрпесін де тігіп алды. Сол сияқты ендігіде басқа да сондай адамдарды жұмысқа шақырып алаламыз. Петропавлдық полицейлер жыл басынан бері 280 электронды әкімшілік хаттама толтырды. Биыл жол сақшыларына 9 планшет берілген болатын. Бұл олардың да жол ережесін бұзған адамның да уақытын үнемдеуге мүмкіндік беріп отыр. Өйткені мобильдік бағдарлама құқық қорғау органдарының мәліметтер базасына қосылған. Яғни тәртіп сақшылары тұлғаның жеке сәйкестендіру нөмірін енгізіп, ол туралы барлық ақпаратты ала алады. Тағы бір тиімділігі, полицейлер қағаз басылықтан құтылды. Ал тәртіп бұзған жүргізуші немесе жаяу жүргінші айыппұлды банк карточкасы арқылы сол жерде төлей алады. Бұл планшетті берген бір жақсысы, бұрында біз хаттама толтырған кезде әкімшілік бір жүргізушіге
30-40 минут кететінде хаттама толтыру үшін. Ал қазір немен планшетпен 2-3 минуттың ішінде біз хаттама толтырып, әкімшілік электронды хаттан толтырамыз. Таразда Наурыз мерекесі 5-ші күн қатарынан тойланып жатыр. Бүгін Жамбыл өңірінде Наурыз шашу күні. Мұндағы негізгі шара жәрменке. Жергілікті шаруалар мен кәсіпкерлер ұлыстың ұлы күні қарсаңында өнімдерін арзан бағада сатып жатыр. Биыл Жамбыл облысында Наурыз мейрамын алғаш рет 9 күн бойы тойлау қолға алынды. Бүгін Наурыз шашу күні. Осыған орай қалада бірнеше мерекелік шара өткізу жоспарланған. Қазір Сүлейменов көшесінің Желтоқсан мен Абай даңғылы аралығы толықтай жабық тұр. Мұнда ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтіп жатыр. Таңғы сағат 9-дан бері жиналған жұрттың қарасы қалың. Өйткені барлық тауарлар нарықтан 15% төмен бағамен саудаланып жатыр. Бұл жерге 10 ауданның тауар өндірушілерінің өнімдері шығарылған. Тұрғындарға жалпы құны 74 миллионға жуық теңге тұратын 140 тонна өнім ұсынылып отыр. Ал Жамбыл облысының 5 ауданының шаруалары негізінен жылқы, сиыр, қой етін саудалады. Жалпы 70-ден астам тауар өндіруші қатысуда. Бұл оларды қолдап, баға тұрақтылығын сақтауға септігін тигізеді. Негізгі мақсат – жұртқа мереке алдында қажетті азық-түлікті арзан бағамен сатып алуларына жағдай жасау. Бұл әз Наурыз мейрам алдында тұрғындарға жасалған тарту дейді ұйымдастырушылар. Базарға қарағанда төмен ет алдық, басқа да заттар алып, көңіліміз жақсы кетіп бара жатырмыз. Келе жатқан Наурыз мерекесі құтты болсын. Ел жұртымыз аман болсын. Наурыздың алдында елдің дастарханы бар, жасайтын, келетін қонағы бар, жасап жатқан тойтамалақ бар. Соның алдында елдің мына дастарханын молайту үшін осы мерекенің алдында мына халыққа кішкене сый тартайық деп істеп жатқан шара. Наурызды жақсы көңілмен қарсы алуға, жақсы тойлауға халықтың ниеті де бәрі сонда өте жоғары деңгейде. Мерекелік шара мұнымен бітпейді. Қазір қалалық мәдениет үйінің ауласында асфальтке сурет салу байқауы, театрландырылған көріністер, ұлттық спорттық ойындар қатар өтіп жатыр. Бұдан бөлек облыс орталығының 11 аумақтық округінде тұрмысы төмен отбасыларына дастархан әзірленіп, Наурыз көже тарату жоспарланған. Ал ертең ынтымақ күні тойланады. Өңірдегі этномәдени орталықтар мен түрлі этнос өкілдерінің қатысуымен достық фестивалі өтеді. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Елордада Қазақстанның 100 жаңа есімі фотокөрмесі өтіп жатыр. Мұнда жоба жеңімпаздары жайлы жан-жақты мағлұмат беріледі. Жұртшылық қарапайым қазақстандықтардың өнегелі істері және бастамаларымен жақынырақ танысады. Көрме алдағы бірнеше күн бойы жұмыс істейді. Сондай-ақ еліміздің барлық аймағында жалғасын таппақ. Жоспар бойынша көшпелі көрме 6 шілдеде елордаға қайта оралып, Астана күнінде көпшілік назарына қайта ұсынылуы тиіс. Бүгінгі шараға жоба жеңімпаздары да қатысты. Олар тұрғындармен тілдесіп, алдағы жоспарларын әңгімеледі. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастап берген осы 100 жаңа есім жобасына көп уақыт болған жоқ. Соған өзім енгеніме осы тізімге, 100 есімге әрине қуаныштымын. Бұл мен үшін үлкен мәртебе, және де бұл өзімен қоса бір жауапкершілік қой. Өйткені өзіміз қазақ халқынан, өзіміздің қазақстандықтардың арасынан 100 есім болып шықтық. Басқа қазақстандықтарға бізде де бір үлгі болу керек біз. Өзіміз іспен көрсету керек біз. Әрине мен өте қуаныштымын. Мысалы осы шараға мен арнайы Рим қаласы, Италияның астанасынан ұшып келдім. Әлі планда талай концерттер бар. Мысалы 9-шы сәуір күні Францияның астанасы Париж қаласында үлкен концерт өтеді. Ол жақта менің жаңа шығармамды Францияның флейталар оркестрі ойнайды. Және хабар соңында ауа райы жөнінде ақпарат. Ертең еліміздің көптеген аймақтарында күн жылып, жауын жауады. Сондықтан Атырау, Ақтөбе, Қарағанды, Ақмола, Қостанай, Павлодар, батыс және солтүстік Қазақстан облыстарында су басу қаупі бар. Ал шығыс өңірде мұз еріп, өзендердің деңгейі көтеріледі. Қызылорда, Алматы және Жамбыл облыстарында да су тасу ықтимал. Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосулы болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше.